Ассалаумалейкум студенттер, бүгінгі сіздермен өтетін темамыз сөз жасау ұсулары. Сөз жасау ұсулары темасында біз ең дәстеп сөз жасау базасы һәм сөз жасау форматы түсініктеріне тоқтап өтуіміз керек. Сөз жасау базасы дегеніміз жаңа дөренді сөздің жасалуына себеп болған тикар сөз, яғни балықшы сөзінде балық сөз жасау базасы есептелінеді. Сөз жасау форматы дегенде болса, сөз жасау базасынан дөренді сөздің қандай құрал жәрдемінде жасалғаны түсініледі. Яғни формат бұл құрал. Сөз жасау мәнісі һәм сөз жасау типі. Мәселен, шпакер дөренді сөзі лексикалық, грамматикалық һәм сөз жасау мәнісіне ие. Лексикалық мәнісі затлық, грамматикалық мәнісі атлық, бірлік сан, атау септігінде тұруы һәм тағы басқалар. Ал сөз жасау мәнісі болса, белгілі бір кәсіппенен шұғылданушы адам дегенді білдіруі. Бір сөз жасау форматы менен жасалған дөренді сөз тек бір сөз жасау мәнісіне ие емес, ал екі ямаса бірнеше мәнілерді білдіре алады. Бұл сөз жасау типтері түсінігін пайда етеді. Дөренді сөз бір сөз жасау типіне кіру үшін бір сөз шақабынан жасалуы, бірдей сөз жасау мәнісіне ие болуы һәм бірдей сөз жасалу форматы менен жасалуы керек. Мысалы, мақ, мек аффиксінен құрал аспап атлары, оймақ, өлмек, ілмек сөздері жасалады. Ауқат атлары, құймақ, ойын атлары, теппек, жұмбақ, көшпек, табиғат құбылыстарының атлары, шақмақ, соқпақ, батпақ сияқты дөренді сөздер жасалады. Қарақалпақ тілінде сөз жасаудың морфемалық һәм морфемалық емес ұсулары бар болып, морфемалық ұсулға аффиксация, сөз қосылу һәм аффиксация ұсулары кіреді, ал морфемалық емес ұсулға лексико-семантикалық һәм лексико-синтаксислік ұсулар кіреді. Аффиксация ұсулы қарақалпақ тілінде сөз жасаудың ең өнімлі ұсулы болып, бұл ұсул арқалы төрт сөз шақабы жасалу мүмкіншілігіне ие, яғни атлық, келбетлік, рәуіш һәм фейлер осы аффиксация ұсулы арқалы жасала алады. Бұл келтірілген әрбір сөз шақабының арнаулы сөз жасаушы қосымталары бар болып, сөз жасаудың аффиксация ұсулы түбір морфемаға ямаса сөз тикарына сөз жасаушы аффикстің қосылып, жаңа мәніндегі сөздердің жасалуы түсініледі. Мысалы, сызғыш, балықшы, адымла, ақыллы, өзбекше һәм тағы басқа сөздер түбір морфемаларға сөз жасаушы қосымталар қосылып, жаңа мәніндегі сөздерді жасап тұрыпты. Сөз жасаудың морфемалық ұсуларының және бірі бұл сөз қосылу ұсулы. Сөз қосылу ұсулында сөз жасау форматы қызметін тәкрарланушы бір сөз, екі ямаса оннан да артық сөздер атқарады. Бұл ұсул арқалы дөренді сөздердің бір түрі болған қоспа сөздер жасалады. Қоспа сөздер неше сөзден тұруына қарамастан ұлыма бір мағына аңлатады. Мәселен, асқабақ, қазантабақ, тез-тез, Өзбекстан ілімдер академиясы Қарақалпақстан бөлімі. Сөз қосылу ұсулы қоспа сөздерді жасап, қоспа сөздер өз ішінде 5 түрге бөлінеді. Олар составлы, жұп, тәкрар, біріккен һәм қысқарған сөздер. Составлы сөздер. Составлы сөздер кемінде екі сөздің өзара байланысының бір қанша гүңгіртленіп, тұрақты орынға ие болған һәм ұлыма бір түсінікті аңлататұғын сөздер болып табылады. Олар неше сөзден тұруына қарамастан бір сөз шақабына қатынасу болады һәм гәпте бір ағзаның қызметін атқарады. Олар лексикалық бірлік ретінде бір мәні білдірсе де, компоненттері өзлерінің жеке мәнілерінен алыстап кетпейді. Тілде қандай да бір жаңа һәм құрамалы ұғымды аңлату үшін пайда болады. Мысалы, тест жұмысы, районлық хакимият, президентлік басқару мысалдарында біздер тест жұмысы деген сөзге тек қана бір сұрау қоямыз. Қандай жұмыс, қандай хакимият, қандай басқару деп емес, не деген бір ғана сұрауды қоямыз һәм гәпте бір ағзаның қызметін атқарады. Жұп сөздер. Жұп сөздер семантикасы бойынша өзара мәнді қатынастағы морфологиялық жақтан біргелікті сөздердің синтаксилік жақтан бағынбай байланысқан фонетикалық ықшамдасуынан жасалатұғын бірлік. Жұп сөздер пайда болу үшін төмендегілер семантикалық жақтан байқалады. Бізді қоршап тұрған орталықтағы құбылыстар, әрекетлер, затлар, ұлыма белгілері бойынша бір топарға кіріп, бір атама түсінігіне ие болады. Бұндай топарлар тіл білімінде коррелятив сөздер деп аталады. Қарақалпақ тіл білімінде олар сыбайлас сөздер деп те аталады. Мысалы, қазантабақ, көз құлақ, арпа бидай, ата-ана, бүгін, ертең һәм осы сияқты басқа да сөздер. Синоним сөздер жұқласады һәм жәмлеу, ұлымаластыру мәнілерін аңлатады. Мысалы, дәужәншел, күш-қуат, ар-намыс һәм тағы басқалар.
Антоним сөздерде жұпласады, мысалы үлкен кіші, ертелі кеш, ащы дұшы, дос дұшпан һәм тағы басқалар. Компоненттерінің семантикасына қарай жұп сөздер үшке бөлінеді. Екі компоненті де мәнілі сөздер, олар ақыл ой, жаман жақсы. Бір компоненті лексикалық мәніге ие болмаған сөздер, яғни емін еркін, уас ойран, қоңсы қоба. Үшіншісі, екі компоненті де лексикалық мәніге ие болмаған сөздер, ләм-лім, мең-зең, ара-тұра сөздері мысал бола алады. Такрар сөздер қоспа сөздердің айрықша бір түрі болып есептелінеді, себебі такрар сөздер бір сөздің такрарлануынан жасалуы, мәнісі бойынша көплік, күшейту, дауамлылық мәнілерін аңлатуы, қоспа сөздердің айрықша бір түрі сипатында қарауға тикар жаратады. Такрар сөздер компоненттерінің жасалу өзгешеліктеріне, компоненттерінің мәнісіне һәм формасына қарай төрт түрге бөлінеді. Біріншісі, компоненттері бірдей такрар сөздер, мысалы тез-тез, қалта-қалта. Компоненттері бірдей емес такрар сөздер, көзбе-көз, тарса-тарс, бостан-босқа. Компоненттері ұйқасқан қоспа сөздер, мысалы нанпан, қантпан, чайпан. Келбетлік һәм рәуішлердің интенсив формалары. Келбетлік һәм рәуішлердің интенсив формалары. Мысалы қап-қара, тап-таза, еп-ерте. Біріккен сөздер. Олар екі һәм ондан да артық сөздердің тығыз бірігуінен пайда болып, жай сөздер сияқты бір пәтпенен айтылады. Біріккен сөздер қоспа сөздерден жасалуының ең жоғарғы һәм соңғы басқышы болып есептелінеді. Біріккен қоспа сөздер көбірек әрқилы синтаксистік байланыстағы сөз тізбектерінің ұзақ уақыт davamында тұрақты түрде бірге қолданылу нәтижесінде пайда болады. Мысалы, белбеу, көжелі, қолғап, сондай-ақ жұп сөздерден ағайын, аумесер. Такрар сөздерден де жасалады, тық-тық, мыж-мыж. Сөз тізбектеріне аффикстердің қосылуынан да жасалады, алауыздылық, бесжылдық һәм тағы басқалар. Қысқарған қоспа сөздер. Қарақалпақ тілінде адам атларынан басқа мекеме, шөлкем һәм тағы басқа да атларды қысқартып қолдану өткен ғасырдың 20-шы жылдарынан басталады. Соған шекем тек адам атларын қысқартып қолдану ұшырасады. Мысалы үшін әйеке, сәке, мәке сияқты адам атлары қысқарып келген. Үнемдеу құбылысының бір көрінісі бірнеше сөздерден түзілген атамаларды айтуда һәм жазуда қолайлық тудырады. Қысқарған сөздер составты сөздердің белгілі тәртіпте қысқаруынан жасалады. Тіл білімінде лексика-семантикалық ұсыл транспозиция деп те аталады. Бұл бойынша сөз өзінің сыртқы формасын өзгертпей-ақ басқа сөз шақабына өтіп кетеді һәм сол сөз шақабының грамматикалық формаларын қабыл етеді. Мысалы, жаман, келбетлік, жаман менен жолдас болма. Бұнда атылқа өзгеріп тұрды. Қазіргі қарақалпақ тілінде сөз шақаплары арасында айрым мәнілі сөздер лексика-семантикалық ұсыл менен атылқа, келбетлікке, рәуішке, алмастыққа өте алады. Басқа сөз шақабының атылқа өтуі субстантивация, келбетлікке өтуі адъективация, алмастыққа өтуі проминилизация, рәуішке өтуі болса адвербиализация деп аталады. Соның менен мәнілі сөздердің көмекші сөздерге айлануы, мәнілі сөздердің көмекші сөздерге айлануы болса делексикализация деп аталады. Морфемалық емес ұсылдың және бір түрі лексика-синтаксистік ұсыл болып, бұл ұсылда сөз жасау форманты қызметін сөз тізбегі атқарады. Айрым сөз тізбектері белгілі бір мәнге ие болады һәм бір түсінікті аңлатады. Мысалы, орамасам өлгеймен, таксиде таныстым, самолетта салбыраған, жеңмейдің көз жасы, қыз кеткен, сатып алды, ұл болсын сияқты сөздер бір лексикалық ұғымды білдіріп тұр. Бұл ұсыл менен мәнілі сөз тізбегі, көмекші сөз, фразеологиялық сөз тізбегі жаңа мәніндегі дөренді сөздерді пайда етеді.